Кешарах, ты келеферде, қортынды жаңалықтары, студияда Риат Шони, және бүгінгі хабарымызда көретіндеріңіз. Рощин ауылдық округінде облыста алғашқы малдәрігерлік пункт ашылды. Ол үшін 1,5 миллион теңге жұмсалған. Алдағы уақытта бұндай қосын тағы 4 ауданда ашылмақ. Велосипед, скейтборд, ролик пен ойыншық машина. Бүгін Мақжан Жұманбаев аудандағы Палудина балалар үйінің тәрбиеленушілері армандар орындалады акциясы аясында түрлі сыйлықтарға ие болды. Қарсылас шыдатпаған теріскелік боксшы. Әлемнің 200-ге жуық былғары қолғап шебері бақсынаған халықаралық жарыстан жерлесіміз Евгений Павлов жеңіспен оралды. Мамлют ауданына бейл оңтүстік Қазақстаннан қоныс аударатын отбасыларды баспанамен қамту үшін 14 миллион теңге бөлінген. Бұл ауданға ағымдағы жылы 11 отбасы көшіп келген. Әріптесім Ақбөпе Тәңірберген толықтырады. Зухра Ергашева кешкі астың қамына кіріскен. Отбасының өзге мүшелері болса теледидар алдына жайғасыпты. Ергашевтар әулеті мұнда оңтүстік Қазақстан облысының Сарыағаш ауданынан 2,5 ай бұрын қоныс аударған. Шаңырақта 7 бала бар. Оның 5-еуі мектеп жасында. Қазір мына үйде уақытша тұрып жатыр. Тамыздың аяғында тұрақты баспанаға қол жеткізбек. Жергілікті биліктегілер әзірге жұбайларға отын түсіріп, оны әкеліп көмектеспек. Бұл жерде адам аз, соған адамды көбейту, санын көбейту және бұл жерде жұмыс орындар бос жатыр, балабақша, мынау мектептер бос, соған қызығып келіп отырмын. Жұмысты мен айттым, жұмысты өзімен мал шаруашылығым қызығам, өз істеп келем, өзім қой, мал, соған мал менің айналсам. Мал шаруашылығын дамытып, өзісін ашқысы келетіндердің бірі Сырмановтар әулеті. Олар оңтүстік Қазақстан облысының Ордабасы ауданынан сәуір айында алғашқылардың бірі болып көшіп келген. Мемлекеттен берілген алғашқы қаржыға бірнеше бұзаумен 30 шақты құс сатып алыпты. Үй маңындағы 30 сотық жерге көкөністер егеді. 6 баланың алды аяқтанып үлгерген. Қызымызды осы жерге көшіріп тұрмысқа шықты. Той болайын деп отыр, құда қаласа. Барлығы жақсы енді. Түйе асыраймын деп, мен неге кредитке не қуатырмын. Бұл жерден түйе жоқ екенде, грант 3 миллионға бердім мен. Айту керек, селода бұрын-соңды болмаған инновациялық жобаларды қолғалам деушілерге мемлекет тарапынан қайтарымсыз грант берледі. Осыны пайдаланған Сырмановтар әулеті 6 түйе сатып алмақшы. Жыл басынан Мамлют ауданына оңтүстік өңірлерден 11 отбасы көшіп келді. Оның 8-і Покровка селосына қоныстанған. Сегіз отбасына орташа 1,5 миллион тек қана бұл үйге берілетін бөлек ақша. Олар квоталарын олар алды олар. Отағашыларына 106 мыңнан әрбір үйге. Және әрбір балаға семья мүшесіне 76 мың. Жергілікті биліктің жоспарында Краснознаменное селосына жақында қоныстанған тағы 2 тұрғынды жұмыспен қамтуы бар. Ақбөпе Тәңірберген, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна. Қызылжар ауданына қарасты Пеньково елді мекенде облыста алғашқы малдәрігерлік пункт ашылды. Енді Рощин ауылдық округінің тұрғындары өз төрттіліктеріне вакцинация жасату үшін осында келе алады. Жалпы алдағы уақытта осындай қосындар тағы 4 ауданда ашылады деп жоспарланған. Ол үшін облыстық бюджеттен 7,5 миллион теңге қаражат бөлінді. Бұл өңірде ашылып отырған алғашқы малдәрігерлік пункт. Нысанда іске қосу үшін 1,5 миллион теңге жұмсалған. Барлық қаражат облыстық бюджеттен бөлінді. Жаңа малдәрігерлік пункт барлық керек жарақтармен қамтылған. Шара келешекте облысымыздың ветеринарлық қауіпсіздігінің әрі қарай тұрақты сақтауына үлкен қолдау көрсетті деп ойлаймын. Жалпы 7,5 миллион теңге бөлінді. Бұндай пункттер Есіл, Аққайын, Мамлют, Мажан Жумбаев, Қызылжар аудандарында ашылады. Қазір мұнда 2 малдәрігері еңбек етеді. Жалпы Рощин ауылдық округіне 3 елді мекен қарайды. Олар Белая, Пеньково және Березовка ауылдары. Енді жергілікті тұрғындар өздерінің төрттіліктеріне вакцинация жасату үшін жаңа малдәрігерлік қосын қалып келеді. Ауру малдарды, жай малдарды емдеуге мұнда келеді. Біз үй бастайын жүреміз, например, басқа ауылдарға барамыз. Мұндай ауру малдар болса келеді, емдеуге келеміз. Бүкіл дәрі осында бізде бар. Райондан әкеп отырамыз дәрілерді. Нутривенос дейтін, малдардың тырнақтарын кесетін, капитный щипцы, бәрі хирургический набор, барлығы бізде бар. Жалпы Рощин ауылдық округінде бүгінде 777 әрі қара малы, 508 шошқа, 687 қой мен 150 бас жылқы бар. Малды уақытылы тексертіп, түрлі ауруларға қарсы ектіріп отырудың маңызды екенін жергілікті тұрғындар жақсы түсінеді. Риат Шони, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.
Бизнес саласындағы соңғы жаңалықтар, танымдық семинар-тренингтер, нарықта тауарды өткізудің бірнеше тәсілдері. Бұл туралы нақтыра кеңестерді өңір кәсіпкерлері елордалық компания ұсынып отырған порталдан біле алады. Ол үшін сайтқа тіркеліп, ай сайын абоненттік төлем төлеп тұру қажет екен. Бүгін осы жөнде жергілікті іскер азаматтарға семинар өткізіліп, ақпарат берілді. Қазіргі таңда бүкіл әлемде интернет сервистер қызметі даму үстінде. Аталмыш портал арқылы бизнес қауымдастығы өкілдері қаласа, түрлі консультациялар алып, өз өнімін нарықта өткізу әдістерін үйренеді. Бірақ бұл қызмет ақылы екен. Даму бұларға жалпы ақпарат береді. Ал біз әдістерді береміз. Сол тұрнамаға әр кәсіпкер кіреледі, сол тұрнамада жұмыс істейді. Сатылым жасау, маркетингті жүргізу, сол жерде оқыту. Да, сол бәрі тұрғынама арқылы жасауға болады. Давайте попробуем задать вопрос нашим предпринимателям, когда они выпускают какую-либо продукцию, какие они эмоции испытывают при этом? Елордалықтар өткізген семинарға Ақжар ауданының кәсіпкері Омар Нұршарыпов те қатысты. Ол осындай танымдық шаралардан қалмаймын дейді. Емоциядан ұмытса ғой қазақша айтқанда. Сол ұмытса өзі ерінбей жұмыс істеу. Ақбас сиыр алдық қазақ порода. Содан 5 сиырдан бастады, қазір 12 сиыр, бұзаулары бар, кәрден. Төлдерін бәрін сол разивайтесіп, қазір пока етпен сатпаймыз, сүт бермейміз қайда. Алдағы уақытта осыған ұқсас семинар еліміздің өзге де аймақтарында өткізілмек. Берік Қасен, Тимур Ахматуллин, муниципалдық телеарна. Елімізде гендерлік теңдік сақталуда. Оған дәлел ретінде статистикадан бір мысал ұсыналамыз. Өңірімізде әрбір үшінші әйел кәсіпорын басқарады екен. Мәселен, облысымызда 6000-нен астам мекеме бар болса, соның 1800-ден астамына келіншектер жетекшілік етеді. Олар басқаратын мекемедегі жұмысшылардың саны 100 адамнан 300-ге жуықтайды. Нәзік жандылардың басым көпшілігі білім беру саласында жүр. Бұл 63,9% құрайды. Сондай-ақ әйелдердің біразы жылжымайтын мүлік операциялары, қаржылық және сақтандырумен айналысады. Өнер орталарымен демалыс және ойын сауық орындарының біразына әйелдер жетекшілік етеді. Петропавлда велосипед ұрлаған 28 жастағы қала тұрғыны ұсталды. Күдікті көп қабатты үйдің кіреберісінде тұрған шайтан арбаларды тапатал түсте қолды қылып отырған. Жалпы жыл басынан облыс орталығында осыған ұқсас 140 факті тіркелген. Толығырақ ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленген бейнематериалды. Бұған дейін бірнеше қала тұрғыны велосипедтерінің қолды болғаны туралы полицияға арызданған. Бір қызығы барлық жайттар өзара ұқсас келген. Яғни көп қабатты үйдің кіреберісінде тұрған шайтан арбаларды тапатал түстен белгісіз біреу мініп кетіп отырған. Бүгінде күдікті ұсталды. Ол 28 жастағы қала тұрғыны. Отказываюсь рассказывать. Все в деле написано. Читайте в деле. Шесть. Тергеу барысында тәртіп сақшылары жас жігіттің велосипедмен қатар көліктің ұрлануына да қатысы бар екені анықтап отыр. Ол қолды қылған заттарды кездейсоқ адамдарға арзан бағамен сатып жүрсе керек. Осы орайда полиция қызметкерлері тұрғындарға ұрланған заттарды сатып алғаны үшін де қылмыстық жауапкершілік қарастырылғанын ескертеді. Ұрлық фактісі бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 188-ші бабы 2-ші тармағына сәйкес қылмыстық іс қозғалды. Тергеу амалдары жалғасуда. Жыл басынан облыс орталығында 140 велосипед ұрлығы тіркелген, соның 35 фактісі бойынша қылмыстығы сотқа жіберіліпті. Тоғжан Ақмағамбетова ішкі істер департаменті баспасөз қызметі көмегімен әзірленді. Петропавлда заңсыз такси бизнесмен айналысып жүргендермен күрес басталды. Жолаушыларды тасымалдау қауымдастығы қоғамдық бірлестігі тәртіп сақшыларымен бірге отыра апта сайын рейд өткізуде. Олар жолаушыларды тасымалдап жүрген көліктерді тоқтатып, тиісті құжаттардың бар жоқтығын тексеруде. Бір жүретін шара барысында заңсыз такси бизнесмен айналысып жүргендерге айыппұл салынбайды, тек ескерту жасалады. Заңсыз такси ісімен айналысып жүргендерді анықтау үшін бүгін жолаушыларды тасымалдау қауымдастығы қоғамдық бірлестігі тәртіп сақшыларымен бірігіп үшінші мәрте рейдке шықты. Бұған дейін өткізілген шараның қорытындысы бойынша 30 көлік тоқтатылған, оның тек 4-теуінде ғана тиісті құжаттар болыпты. Ал қалғандарының жолаушы тасымалдауға құқығы жоқ. Довольно таки удручающие. Практически ни один водитель. Бұған дейін өткізілген рейдтердің нәтижесі көңіл көншітпейді. Тоқтатылған әрбір жүргізушінің қолында қажетті құжаттары болмай шығады. Сондай-ақ жүргізуші куәлігі мүлдем жоқ бола тұра, бірақ таксопаркта жұмыс істегендер де кездесті.
Рейд барысында жолаушыларды тасымалдау қауымдастығы қоғамдық бірлестігінің өкілдері өздеріне такси шақыртып, оның нөмірін және маркасын телефон арқылы тәртіп сақшысын айтады. Кейін полицей дәл сол аталған көлікті тоқтатып, барлық құжаттарын тексереді. Бұндай шараны заңды такси жүргізушілері қолдап отыр. Өйткені жолаушы тасымалмен рұқсатсыз айналысатындар біздің бизнеске кедергі келтіруде, дейді. Бұндай шараның ұйымдастырылғанын мен қолдаймын. Өйткені қазір екінің бірінде машина бар. Бос уақыттарында жолаушы тасымалдап ақша табады. Бірақ заң бойынша оның тиісті құжаттары жоқ. Жалпы тиісті құжатсыз жолаушы тасымалдаған жүргізушілер заң бойынша 50 000 теңге көлемінде айыппұл төлеуге міндетті. Бірақ бүгінгі рейд шарасы әзірге ескерту мақсатында бір ай бойы өткізіледі. Ал бұдан кейін ұсталғандары жауапкершілікке тартылады. Риат Шони, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Полудина балалар үйінің тәрбиеленушілеріне базарлық. Мағжан Жұмабаев аудандағы аталған мекеменің жеткіншектері армандар орындалады акциясы аясында түрлі сыйлықтарға ие болды. Облыстық жастар бастамалары орталық ұйымдастырған шара арқылы 40-тан астам балаға ойыншықтар табысталды. Полудина балалар үйінің тәрбиеленушілері таңертеңнен өздеріне келетін меймандардың жолын қарайлаумен болды. Бүгін балақайлар үшін ерекше күн, себебі оларға бір ай бұрын облыс орталығындағы жастар бастамалары орталығының өкілдері қонаққа келген болатын. Бүлдіршін ұл-қыздар оларға өздерінің тілектерін қағазға жазып берген. Бүгін орталық жастары қағазға түртілген сыйлықтарды алып қайта келді. Балапандар ойыншықтарды тағатсыздықпен күткен. Бұрын мұндағы барлық 41 балаға ортақ бір ғана роликті конки болған екен. Сондықтан бірнеше бала өздеріне дәл осындай сыйлықты қалаған, оның бірі Анна Мурзина. Балалар үйінің 5 жылдан берге тәрбиеленушісі бірден сыйлықты аяғына киіп ойынның қызығына еніп кетті. Кататься весело и хорошо. Маған ролик пен сырғана ұнайды, көңілді, сырмен қара түс араласқан, өте әдемі, аяғыма ыңғайлы. Кішкентай Даниил болса 7 жаста, бүгін қол жеткен роботының қызығына тоймай ойнап жүр. Ол балалар үйіндегі биылғы жылы мектепке баратын жалғыз бүлдіршін. Тәрбиешілері ұжым болып оқуға даярлаймыз деп отыр. Даниил кішкентай бауырымен мұнда 4 жыл бұрын келген. Әке-шешесі ата-аналық құқығынан айырылғалы балаларының жағдайын біліп мүлде келмеген. Көпшіл балақай бүгін қалаған сыйлығына қол жеткізгеніне дән риза. Мне подарили робота. Маған робот сыйлады. Өзі билейді, әдемі. Енді ол менің досым болады. Мұнда басқа достарым көп. Жақында мектепке барамын. Тек 5-ке ғана оқитын боламын. Болашақта тракторист болғым келеді. Сондықтан машиналарды жақсы көремін. Маған робот берген кісілерге көп рахмет. Велосипед, самокат, қуыршақтар мен роботтар. Бүгін жастар басымалары орталығы мұнда 40-тан астам сыйлыға келді. Балалардың армандарына қол жеткізіп, езулеріне күлкі ұялатуға муниципалды телеарна. Қазавтожол, Цеснабанк компаниялар мен қаладағы бірнеше денсаулық сақтау мекемелері атсалысқан. Олар балалар қағазға жазған сыйлықтардың ішіндегі көлемділерін сатып алып беріпті. Была организована акция «Мечты сбываются». Біз облыс орталығында «Армандар орындалады» акциясын өткіздік. Онда 39 баланың тілегін ағаш бейнесіндегі тақтаға ілдік. Демеушілер қолына түскен қағазда жазылған сыйлықтарды алып берді. Біз тек ұйымдастырушы ғанамыз. Тек соңғы 2 күнде олардың қатарына тағы 2 бала қосылған. Оларға да қосымша ойыншық алдық. Бүгінде Мағжан Жұмабаев аудандағы Полудина балалар үйінде 3 пен 9 жас аралығындағы 41 бала тәрбиеленуде. Олардың тағдырлары да әрқилы. Чтобы хорошо жилось этим деткам, балалардың жағдайын жақсарта түсу үшін демеушілермен ұйымдарды тартамыз. Осы арқылы олар өздеріне көңіл бөлінгенін байқайды. Өздерін ойлайтын жандардың барын сезінеді. Түрлі мейірімді жандармен кездеседі. Бүгін міне балалардың бір тілектері орындалып жатыр. Облыстық жастар бастамалары орталығына жиылған белсенді жастар өңірдегі өзге де ата-ана қамқорлығынсыз қалған балалар тәрбиеленетін мекемелерде осындай шаралар ұйымдастыруды жалғастырмақ. Жерде бір жетім жұбанса, көкте 1000 періште қуанады, дейді олар. Ақбөпе Тәңірберген, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Қызылжар аудандағы серебряный бор лагері екінші демалыс маусымын ашты. Бұл кезеңде таза ауада 73 бала сауықпақ. Алғашқы күннен бастап мұнда түрлі сайыстар мен байқаулар ұйымдастырылуда. Жеткіншектерді салауатты өмір салтын ұстануға үйрететін шарада тілшіміз болды. Сүйем сені, милый мой, милый мой, милый мой. Сердце қалды беспокой, беспокой, беспокой. Ағайынды Дәулет пен Айдын серебряный бор лагеріне осыдан 2 күн бұрын келген. Олар бұл демалыс орнында бұрын соңды болмаған. Жазғы уақыттарын қызықтары пайдалы өткізу үшін балалар дәл осы орынды таңдапты. Аз уақыт ішінде бауырлар мұнда достары тауып, жаңа ортаға сіңісіп телгерген. Тіпті түрлі сайыстарға да қатысуда. Лагерь жалпы ұнады. Табиғат өте тамаша. Бүкіл ұнады. Келіп
әртүрлі ойындар ойнадық. Жасыл табан деген ойын. Біз өзіміз неше түрлі концерт жасаймыз. Қазір лагерде екінші демалыс маусымы өтуде. Осыған орай мұндағы жетекшілер мен тәрбиешілер демалушылар арасында тәуелсіздік тірегім атты патриоттық әндер байқауын ұйымдастырған. Бауырым, сен бұл күнді көре алмадың. Өзіңмен кетті бірге көп арманды. 13 жасар Ақбота Сүлеймен сайысқа Әлия Әбілжанның Қайсар Қазақ әнін таңдапты. Шығарма сонау 86-шы жылдардағы жастардың тәуелсіздікті аңсауы туралы. Дәл осы ән арқылы өнерпаз егемендік жолында құрбан болған азаматтарға тағзым етпек. Мен бірінші рет осы лагер келіп тұрмын, маған өте қатты осы жер ұнайды. Бірінші күні мен қорқтым, жүрдім, сосын басқа балалармен таныстым. Және де күндер тез өтіп барады, үйге барын келмейді, қазан өте қатты ұнайды. Жалпы бұл шараға екінші кезеңде демалып жатқан барлық 73 бала қатысуда. Үздік өнер көрсеткендер марапатқа ие болмақ. В первый день, как бы заезда, мы стараемся выйти. Маусымды біз жұлдызды жаз деп атадық. Сол себепті балалар лагерге келген күннен бастап, олардың бойында қандай өнер бар екендігін анықтап алдық. Өйткені мұнда балаларға арналған 7 түрлі үйірме жұмыс жасайды. Оның ішінде спорт, музыка, қолөнер де бар. Жалпы биыл Серебряный Бор лагерінде 6-16 жас аралығындағы 350 бала демалады деп жоспарланған. Әйгерім Ержанова, Жұлдыз Бегермұханов, муниципалдық телеарна. Ал қыран жазға сауықтыру лагерінде 40-тан астам бала демалуда. Барлығы Соколовкадағы даму мүмкіндігі шектеулі жетім және атана қамқорлығынсыз қалған балалар арналған мектеп-интернатының тәрбиеленушілері. Кеше жеткіншектерге солтүстік Қазақстан облысы бойынша құқықтық статистика және арнайы есепке алу жөніндегі басқармасының қызметкерлері қонаққа келді. Олар балғындармен түрлі ойындар ойнап, дәмді тамақ пісіріп, осылайша балғындардың күнді көңілді өткізуіне атсалысты. Қызылжар ауданындағы қыран жазғы сауықтыру лагері өзінің жұмысы маусым айының бірінен бастапты. Мұнда жыл сайын Соколовкадағы даму мүмкіндігі шектеулі жетім және ата-ана қамқорлығынсыз қалған балаларға арналған мектеп-интернатының тәрбиеленушілері тынығады. Олар жазғы демалыстарында спорттық ойындар ойнап қызықты өткізеді. Қазір мұнда 40-тан астам ата-ана қамқорлығынсыз қалған бала жазғы демалыстарын өткізуде. Солардың бірі 17 жасар Виктория Кондратюк. Бойжеткен жылда осы сауықтыру лагерінде тынығады екен. Осындай іс-шаралар біздің лагерде жиі өтіп тұрады, арқашан қызықты уақытты өткізіміз, маған барлығы ұнайды. Балғындардың бүгінгі қуаныштарына солтүстік Қазақстан облысы бойынша құқықтық статистика және арнайы есепке алу жөніндегі басқармасының қызметкерлері де ортақтасты. Олар лагердегі демалушыларға тәтті дәмділерін ала келіпті. Біз өзіміздің қамқорлығымыздағы балаларға жиі келіп тұрамыз. Олармен әңгімелесіп, түрлі ойындар ойнаймыз. Әрқашан балаларға тәтті дәмділер алып келеміз. Балаларды өзіміздің әзірлеген сыйлықтарымызбен қуантудан жалыққан емеспіз. Ата-ана қамқорлығынсыз қалған жеткіншектер қыран жазғы сауықтыру лагерінде қыркүйек айына дейін демалмақ. Тоғжан Ақмағанбетова, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Теріскелік боксшы Евгений Павлов жастар арасында өткен халықаралық турнирде топ жарды. Жерлесіміз шілденің 19-23 аралығында Сербияның Субботица қаласында жалауын желбіреткен додаға қатысқан болатын. Әлемнің 200-ге жоқ былғары қолғап шебері бақсынаған жарыста спортшы алтыннан алқа тағынып елге оралды. Жеңімпазбен жүздесіп айтқан әріптесім Байболат Құлтанов әңгімелесін. Он 16 жастағы Евгений Павловтың бокспен айналысқанына 8 жыл болыпты. Ол дүбірлі додаларды талай мәрте жеңімпаз атанған. Жерлесіміз соңғы рет Сербия мемлекетінің Субботица қаласында өткен жастар арасындағы алтын былғары қолғап турнирінде жеңімпаз атаныпты. Байрақты бәсекеде 49 келі салмақта бақ сынаған Евгений 3-1 қарсыласын тізе бүктірген. Жарысты алдымен италиялық, сосын венгер боксшысын жеңдім. Финалдық кездесуде Марокко елінің баласымен кездестім. Бұл жұдырықтасу мен үшін қиын өтті. Өйткені қарсыласының техникалық шеберлігі мықты болды. Дегенмен де мен 3-ші раундтың қорытындысы бойынша төрешілердің шешімімен кездесуде 3-0 есебімен жеңіске жеттім. Жалпы алтын былғары қолғап турниріне әлемнің 16 елінен 200-ге жуық боксшы қатысыпты. Бұл жарыста бақ сынаған қазақстандық жас былғары қолғап шеберлері 14 медаль еншілеген. Отандастарымыздың қоржынында барлығы 5 алтын, 4 күміс және 5 қола алқа бар. Наша страна
В Сербии заняла первое общекомандное место. Жарыста біздің елдің боксшылары жалпы командалық есепте бірінші орынды иеленді. Құрамадағы әр бала тартысты кездесулерде жеңіске жетті. Солардың ішінде менің шақырдым Евгений Павлов та бар. Оның мұндай деңгейдегі жарыста бірінші орын алғанына қуаныштымын. Енді Евгений тағы да бірнеше турнирде алтыннан алқа тағынса, қараша айында жастар арасында Санкт-Петербург қаласында өтетін әлем біріншілігіне қатысады. Евгений Павлов жастар арасында өтетін әлем біріншілігіне бүгіннен дайындыққа кіріскен. Ол енді тамыз айының 7-сі күні Алматы қаласында өтетін оқу-жаттығу жиындарына аттанады. Байболат Култанов, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Бүгінгі айтарымыз осы, келер тәулік жағымды жаңалықтар келсін. Амандықпен жүздескенше. Сенбі шілденің 30-ларын алған ауарай бөлметі. Түнде ауа температурасы +16, +18, күндіз +20, +22 градус болады. Күн құбылмалы, солтүстік батыстан соққан желдің екпіні секундына 3 метрге дейін жетеді.